Assalamu alaikum, құрметті Uyghur бауырлар, қалдарыңыз қалай, амансыздар? Алдарыңызда отырған Қизат Еркінұлы, мен қазақпын. Ал енді бүгінгі таңда бұл видеоды мен сіздерге қазақша тілмен сөйлеймін. Өте Қазақстандағы ұйғырдарға. Мына видеоды көріңіздер. Бұл видеода не деп отыр? Mana bizning top. Mana bir gün 2 gün bo'ldi G'ulji shahrida aylanib, nihoyatda chiroyli xayollarni ko'rib, yaxshi imoratlarni ko'rib, biroq G'uljining ko'chalarini ko'rib, xursand bo'ldik. Alamat yaxshi demayapmiz, yaxshi. Kelinglar. Yaxshi Taassurotlarni yeyapmiz. 2 kun bo'ldi mana G'uljiga. Qizlar ko'ni xo'sh. Taassurotlardan cho'ng. Chiroyli, go'zal shahar. Al енді осы Қазақстандағы ұйғыр аға бауырларға айтатын сөзім бар. Сіздерде ұят деген нәрсе бар ма жоқ па? Мен ойлаймын, сіздерде ұят деген нәрсе жоқ. Намыс деген нәрсе жоқ. 2017 жылдан бастап осы Шығыс Түркістан дейміз, осы Шаймақ дейміз, қазір қазақ ұйғырдар тұрған жер. Сол жерде қазақ ұйғыр Дунган, өзбек қырғыздарды апарып түрмеге, лагерге қамаған кезде бүткіл дүния білгенде сіздер білмейсіздер ма? Қалайша білмейсіздер? Қаншама ұйғыр қазақтар түрменің ішінде шіріп өлген кезде үндемей, ана мысық сияқты үндемей отырып алдыңыздар ғой, көздеріңізді жұмып қана. Ал енді қазір қаншама сол өздеріңіз туыстарыңыздар түрменің түбінде шіріп жатып отырған кезде сол үйлеріне ұялмай, қызармай қалайша барып тағы сол жүзімдерін жеп отырсыздар? Сіздер одар жегендеріңіз жүзім емес, ол бар ғой, сол өз ұйғырларыңыздың қанынан шыланған нанды жеп отырсыздар. Білдіңіз ба? Сіздер өз ұйғыр ұлттықтарыңызды сатып отырсыздар. Сіздер ол түрмеде жатқан ұйғырларға немене сауап болды деген сөзді түсіндіреді. Осы Қытайға барған, осына видеоға шыққандарыңыз. Бұл қазіргі осы Еуропада, Америкада жүрген мына ұйғырларды немене барып қайтқысы жоқ па? Ода да қайтып келеді. Қытайға барғысы келеді, туыстарын көргісі келеді. Бірақ не үшін бара алмайды? Олар барса ұсталады, бастар кетеді, түрмеге қамалып кетеді. Соның үшін бара алмай жүр. Ал енді сіздер паңшың барсыздар. Нұмыс деген нәрсін қатты білмейді екенсіздер, мен сіздерге дәп қояйын.